Бүгін Жамбыл облысының жауынгерлері еліміздің теңіз жаяу әскері бастаған спорттық челленджді жалғастырды. Әскери сауыт киіп, қаруын асынған 5 бөлімнің 300 сарбазы 24 шақырымды жүгіріп өтті. Челленджге қатардағы жауынгерлермен бірге сержанттар мен офицерлер және әскердегі бойжеткендер де қатысты. Төзімділік пен отан сүйгіштікке тәрбиелейтін шара халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының 113 жылдығы мен тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі Сағадат Нұрмұхамбетовтің туғанына 100 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Бірге жұмылып жүгіру, ешкімді қатардан тастамау бұл әскери біздің тәртіп және жоғарғы біліктілік, төзімділік, жауынгерлік рухқа әсерін тигізеді. Бүгінгі шарамызды, челленджді Шығыс өңірлік қолбасшылығына жолдаймыз.